Бүгін ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев Амандық Баталовтың көп жылғы еңбегіне алғыс арқалатты. Алматы облысы әкімі өкілеттілігін екі мәрте ұзартқаны мәлім. Жеті жыл жемісті тер төккен азаматқа ілтипатын Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің басшысы Ерлан Қошанов жеткізді. Мемлекет басшысы жарлығын жариялады. Алматы облысы әкімі лауазымына Қанат Алдабергенұлы Бозымбаев тағайындалды. Амандық Ғаббасұлы Баталов бұл өңірді 7 жылдан астам уақыт басқарды. Облыс жақсы көрсеткіштерге қол жеткізді. Алдына қойылған міндеттердің барлығын абыроймен атқарып шықты. Көптеген ірі жобалар іске асырылды. Елдің ахуалы жақсарды. Өңірдің дамуына үлкен серпіліс әкелді. Мемлекет басшысы Амандық Ғаббасұлының қызметін өте жоғары бағалап отыр және өзінің үлкен алғысын білдіруді маған тапсырған болатын. Алдағы уақытта да Амандық Ғаббасұлының бай тәжірибесі, ақыл кеңесі жұмыс барысында пайдаланатын болады. Амандық Баталов Алматы облысының дамуына айрықша үлес қосқан азамат. Жетісу жеріне елбасының жарлығымен 2001 жылы табан тіреген. 2001-2014 жылдар аралығында Алматы облысы әкімінің орынбасары, бірінші орынбасары қызметтерін атқарды. Соңғы 7 жылда аймақ әкімі лауазымында болды. Талдықорған қаласының түлеуіне, қант зауыттарының жаңғыруына, құрылыстың қарқын алуына қарым қабілетін жұмсады. Өңірдің әлеуметтік-экономикалық өркендеуіне зор үлес қосты. Абырой беделімен ел алғысын арқалап, орнын жаңа буынға берді. Бүгін өмірімде үлкен өзгеріс болатыр. 2001 жылы құрылысы керек, барып кішкене жұмыс істеп, сол кішкене кегенім 20 жылға созылып кетті. Елбасына Қасым Жомарт Кемелевке басын дейін рахмет айтам. Маған берген тапсырмаларын бәрін мен командамен бірге орындауға жұмыс жасадым. Мына ұжым актив дейді ғой қазір, иә. Бәріңізге шын жүректен рахмет айтамын. Менің орныма керемет маман, үлкен профессионал келіп жатқанына мен қуанамын. Әрқашан абыройлы болсын. Ақ жол тілеймін. Рахмет. Қанат Алдабергенұлын бәріңіз жақсы білесіздер. Осы өңірдің тумасы, аймақ басқарудағы тәжірибесі мол, Жамбыл мен Павлодар облыстарының әкімі болды, өздеріңіз білесіздер. Кегок компаниясы мен Самұрық мемлекеттік холдингін басқарды. Энергетика министрі болып көп жыл ойдағыдай қызмет атқарды. Бүгінгі күнге дейін Қазақстан Республикасы президентінің көмекшісі болып қызмет істеді. Енді Алматы облысы мемлекет басшысының басты назарындағы өңір. Сондықтан жаңа әкім президент алға қойған міндеттерді ойдағыдай жүзеге асырады деген сеніміміз мол. Қанат Бозымбаев Жетісудың тумасы, жоғары білімді экономист, Самұрық, Кегоктай алпауыттарды басқарды. 4 жыл Жамбыл, 3 жыл Павлодар облыстарында әкім болды. 2016-2019 жылдарда энергетика министрлігіне жетекшілік етті. Соңғы 2 жыл Қазақстан Республикасы президентінің көмекшісі. Ардақты жетісулықтар, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы маған Алматы облысын сеніп тапсырып отыр. Бұл мен үшін үлкен жауапкершілік. Мемлекет басшысы сенім тапсырған жауапты жұмысты тиімді атқаруға, халықтың сенімін ақтауға барымды талатын боламын. Өзіме жүктелген жауапкершілікті толық сезіне отырып, Алматы облысының тұрғындарының әл-ауқатын арттыруға, өңірдің экономикасын дамытуға бар күш-жігерімді аямай жұмсауға уәде беремін. Облыстың дамуына зор еңбек сіңірген Амандық Ғаббасұлына алғыс айтуға рұқсат етіңіздер. Назарларыңызға рахмет. Актив қысқа нұсқа өтті. Тағайындау соңы ақ тілектерге ұласты. Көпшілік Амандық Баталовқа ризашылығын жеткізді. Жаңа әкім Қанат Бозымбаевқа сәттілік тіледі. Ер ел тілеуімен, қолдауымен көгереді. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенше, Жетісу телеарнасы.